Жараткан сени бизге тым эрекше сый кылып берди. Өзүңмен бирге несиби берекең үйлүп келди. Бакытым байлык жалгыз өзүң гана жүрөгүмдөгү. Карашыгым көзүмдөгү. Сен келип жакшылык толуп биздин өмүр өзгөрдү. Ата-ана бакыты бөлөдүң сезимдерге бизди. Осунун бәрінен ке салып айтар кезі келді. Барасылым кызым менің. Үйге береке боп келдің, үйге мереке боп ендің. Күнім кызым менің. Болмасыншы уайым қайғын, әкең сені уайымдайды. Төртке бөлдік сенің тыныш иығыңды қалап. Үйретті бізге жанашырлықты бір өзіңе қарап. Сезім ұлғайды және арадағы жылы махаббат. Бақытымыз сенсің қымбат. Үйге береке боп келдің, үйге береке боп ендің. Болмасын шуайым қайғын, әкең сені уайымдайды. Ақылды болайын, ақылды. Көптейтін бойыңызды бастаймыз. Телефондарыңызда қуат айтсаңыздар, инста, WhatsApp желісіне шығып, дыбыссыз режимге қойып, көңіл тойда бір кісідей көтеріңкі көңіл күйде бір-бірімізді сынамай жастар өтірік. Қош келіңіздер. Қас желікте сын болмас, қас сұлуда мін болмас. Һәм қарындас, һәм жолдас, жолдас болмай жол болмас, көп жиылмай қол болмас. Айта берейін ба, қайта берейін ба ағайын? Айта бер десеңіздер, бүгінгі той беріп жатқан балқыларға той құтты болсын, ура деп бір қол соғып қояйық. Рахмет, тойға қош келдіңіздер. Той қуаныш құтты болсын баршаларыңызға. Тойымыздың иелерінің атынан шын жүрегімізден алғысымызды білдіреміз. Кешіміздің иелері, кешіміздің басты себепкерлері баршамызға беседен белгілі, жоққа жазмайтын, барға тасымайтын, көңілдері бұлақтай, жүректері жұмақтай. Бүгін бір емес, қос тоймен, қуанышымен сіздерді бөліскелі жатқан Бақытбек ағамыз бен Райса әпкеміздің әулетіне қош келдіңіздер ағайын. Той құтты болсын баршаларыңызға. Баршамыз келген болсақ, баршамыз орнымызға жайғасқан болсақ, сіздер дайын болсаңыздар, біз бүгінгі кешімізді бастаймыз ағайын. Айтып болған ғой, біздің халық бұдан басқа музыкаға тұрмайды деп ағайын. Сондықтан әнұранмен тұрғызуға мәжбүр болып тұрмыз. Ал біздің қонақтарымыз қашанда той иесін көргісі келеді. Сондықтан аз қашанда иесімен дәмді деп жатамыз. Сіздердің құрмет қошеметтеріңізбен осы орнымызда тұрған сәтімізде ортаға әсем әннің астында той беріп жатқан тойымыздың иелерін шақырайық. Келіңіздер ағайын. Бақытбек ағамыз, Райса әпкеміз, ұлдарымен, келіндерімен Sonra bir
Sünnет той ай шіркін ай Құдағысы сырласам той иелері келді деп қол соғып тұрғандар қуанып келін алсын, қол соқпай тұрғандар жылап қызын ұзатсын. Ассалаумағалейкум бәке, той қуаныштарыңыз құтты болсын. Бір емес, қос тойыңыз құтты болсын. Аш үстіне қарасаң, жаны жайсаң момындай, сөздеріне қарасаң, семіз шыққан соғымдай, тұлғасына қарасаң, мергеннің атқан оғындай болып алдарыңызға еніп келген біздің қос бірдей қызымыздың Айсеренің айымның атасы бәкеге бір қол соғып қошеметтеп қояйық ағайын. Айтпай, Райса апа, қуанып тұрмыз сізді көргеніме, шын жүректен құттықтаймыз. Біздің бір бәкеңнің бір үлкен қызындай болып тұр, шынымды айтайын. Дұрыс па ағайын, шынымды айтайын, мен шынымды айтамын, мен өтірік айтпаймын ешқашан. Асқа дәм беретін тұздайсыз, қысқа сән беретін мұздайсыз. Бәкеңнің көңіл күйін ешқашан бұзбайсыз. Өзіңізге қарасам, бір 3 немеренің әжесі емес, переқандай қозғыстағы қыздайсыз десем қалай ағайын? Айсере қызыңыздың тілашар тойы құтты болсын. Айым қызыңыздың бір жас тұсаукесері құтты болсын. Екеуі де өмірге деген маңызды қадамдарын басқалы жатыр. Құдай қаласа, ең жаман дегенде осы сіздер секілді адам болса сонда жеткілікті Құдай қаласа. Ал одан кейін жоғарысы жоғарылап кете берсін. Білімді болсын. Енді сіздер рұқсат етсеңіздер, мынау арттарыңызда да бір кісілер тұр екен, иә? Сол кісілерді халыққа бір көрсетіп жіберсем. Ал міне бір қол қысқа қошеметтеп қояйық. Қыздарыңыздың тойы құтты болсын, шын жүректен құттықтаймыз. Жалпы осы кісілерге де қол соғып қошеметтеп қояйық, қатысы бар ғой енді. Құдай қаласа, біздің шыныңды айтшы, мына Айсере ма, айым ба кішкентайы? Айым кімнің қызы? Папасының қызы, иә? Кімнің қызы айым? Тамаша. Құдай қаласа, жоқ қазір айтамын, 2 қыздың әкесі екенсіз. 3 қызды болсаңыз, 4 қызды болсаңыз, жұмаққа барыңызда тілектес боламыз сосын. Құдай қаласа, сендерге де ұлы жұғысты болсын, Ерасыл сияқты. Сендерге де жұғысты болсын. Пока ағасы мен жеңгесі болып жүре беріңіздер. Ерасылдың нағыз мамасы мен папасы біз мойындаймыз, Әліби ма? Әлібидің мамасы мен папасы біздің Бәкең мен Райса әпкем. Оған ешқандай қарсылығымыз жоқ ағайын. Маған Бәкең қойылмасына айтты. Мұқағали Нидай болып егер қателесетін болсаң, бүгінгі гонорарын бермейін дей ма, бірдеңе дейін ағай. Сондықтан аузымызға қарап тыйылып жүрміз аға. Мына балаңыздың да тойы құтты болсын, Құдай қаласа, осының үйлену тойында да қызметте болайық. Сол кезде сіз батаңызды беріп, үлкен ақсақал шал болып отыра беріңіздер. Мынау ештеңені уайымдама, бәрі нормально әдеке. Мынау ағайын өздеріңіз көріп тұрсыздар, қой аузынан шөп алмайтын той иелері ғой. Той басталғалы ешқандай бір мазамбалы бұндай дүние көрсеткен жоқ. Ештеңені уайымдама, маған тапсырдыңдар, соңына дейін алып шығам. Примерно маленькі екеуміз есептеп қойып келген адамдар той өзін-өзі жабатын шығар деп тұрмыз айын. Оған бола ешқандай қайғырмадым. Аллах тағала әр бақыттарыңызды аяулы етіп берсін, бір бақыттарыңызды баянды етіп берсін, бастарыңызға бақыт берсін. Сол бақытты көретін осыншама ағайындармен бірге бір Аллам уақыт берсін дегім келеді. Сіздерді көп ұстамай, той төріне шығарып салайын той келеді. Тойларыңыз құтты болсын. Қартын қадірлеп, үлкен ұлықтаған қазақпыз. Сондықтан бүгінгі тойымыздың түндігін ашып беру үшін ортаға өлетіміздің үлкендері Мұратбек атамыз бен Ноған ағамыз шақырғым келіп отыр. Билеп келіңіздер ортаға, өлетіміздің үлкендері. Бірінді жақсын жасап сол жайды кім айтады Көкімді жерді жамандар Сенімді білмей бағандар. Рахмет. Ассалаумағалейкум. Қош келдіңіздер, тойға құтты болсын. Микрофонды алып, келген қауымға бір қош келдіңіздер деп дастарханымызды ашып берсеңіздер. Сабыр сақтайық ағайын. Ассалаумағалейкум, құрметті тойшыл қауым. Мынау бүгінгі күні Бостан ағамыздың әулетінде Ақтүйенің қарға жарылып атқан дастарханға қош келдіңіздер. Ал Бақытбек, Райса, Мәке, той боласын. Алла тағала бүгінгі әрқайсыларыңыздың асылған адымдарыңызды
басқан қадамдарыңызды жақсылыққа аштырып, жақсылыққа бастырсын. Көргендеріңіз той болсын, жегендеріңіз той болсын. Мына әулетте болып жатқан бір аталарымыздың айтып кеткен жақсы сөзі бар. Екі дүниең абат болсын, екі тойың қабат болсын дейді. Қос тойың құтты болсын, Бақтыбек. Мынау бүгінгі күні мен мына Бақтыбектің ең үлкен бажасы боламын. Алматы облысы Жамбыл ауданы Ұзынағаш деген елді мекеннен келіп отырмын. Елім Албан. Бүгін мынау бажам немерелеріне осындай той жасап атқанда қазақта айтады ғой, Абылайдың асында шаппағанда атаңның басында шабасың ба деп. Осы тойға куә болып келіп отқан жайымыз бар. Орта толсын, той қыласын дейміз. Мұқағали ағамыздың бір жақсы сөзі бар. Көтеріп тұрып құлатады өмір, күлдіріп тұрып жылатады өмір. Етегің толып еңіреген кезде қайтадан өзі жұбатады өмір дейді. Еңсең түсіп егіле берме, құлап барып та гүл атады өмір. Үлп еткен желге дірілдей берме, шыдамдылықты ұнатады өмір дейді. Осыдан әулетіне шыдамдылық тілеймін. Ешкім асқаннан салбырап түскен жоқ, құрметті ағайындар. Атаның күші, ананың ақ сүтіменен осы бүгінгі қуанышта отырмыз бәріміз. Бостан деген ағамыз өзін көрген, сонау Өзбекстаннан бастап, осы Қазақстанға келгенде де, ол кісінің осы мына бүгінгі Мәкеңнен бастап, Бақтыбектен бастап осында ұлдары қызмет етіп жүр, немерелері жүр. Мінекей, өскен ел, өскен ауыл деп айтамыз. Сол Амангелді ағамыздың менен Бостан ағамыз бір аунап түсіп жатқан шығар, шөберемнің тойы болып жатыр. Өткен разы болмай, тірі байымайды дейді. Уақытты тоқтатар шаман бар ма? Өтеді уақытта замандар да, менің жаным ашиды мына өмірде, өтпейтіндей көретін адамдарға дейді. Бұл 5 күндік жалған дүние. Бір аптада 7 күн болса, бір күн келеміз, бір күн кетеміз, 5 күн өмір сүреміз ағайын. Сол 5 күн жалған дүние деп атам қазақ айтып кеткен екен. 5 күндік бізге берген сынақ ғұмырда сіз менен біз болып, той тойлап, қызықтап, әрқашан қуаныш күндерде бас қосуға Аллам нәсіп етсін. Балдарымыздың қадамы құтты болсын. Бірі тұсау кесер, бірі нашар дейді. Тағы да айтады ғой, мынау бір Айтере қызымыз бірінші мынау мектеп қабырғасын аттау рәсімін жасап жатыр. Мынау сенің мектебің, осында 10 жыл тұрасың, тарыдай болып кіресің, талдай болып шығасың дейді. Қызымызға сәттілік тілейміз. Рахмет барлықтарыңызға. Той қыласын. Алла тағалам тойдан кете қылмасын. Сізден кейін ешкім тілек айтпайды бүгін. Бәріміз сізге қосыламыз деп отырмыз Құдай қаласа. Бәке, мынау әр таңыңызды қуанышпен атырасыз, әр күніңізді қуанышпен батырасыз. Өздеріңіздің бажаңызды тамада екен ғой, мен несіне әуре болып шақырасыз деп қояйын енді көрге. Қош келіп жатсыз. Мынау Рудныйдың қошеметін, Қостанайдың қошеметін қабыл алыңыз көрге. Сіз айттыңыз ба? Ал, бір-екі ауыз. Ал құрметті қонақтар, қош келдіңіздер. Мынау енді айтып мінеке Бақтыбектің үлкен бажасы енді бұл. Екі аяқты да бажа тартып төрт аяқты ортада тұрсын. Енді Бақтыбек Райса мынау немерелерім ғой, енді айтып отырмын екен, қанша жаңа нелерді сөздерді айтып отырып бәріне қосыламыз. Мен бір айдының кішкентайына қолында өсті ғой. Соның бір қылмасын айтып жіберейін, бір қылымен кішкентай келді. Кімтай? Осындай ғой енді. Үйдің арасында 50 метр жоқ. Таңертең келеді үйге. Ата деп. Ана әкесімен шешесі айтады. Бұл боларықта кешке дейін үйде боламын дейді. Жарайды дейді. Қауын әкелеміз жазы күндері. Қауында отырғызып қоямыз, ана біздің үлкен ол қызым бар. Олар кетеді. Көше аралап ойлап. Бұл үйде болады, біздің қасымызда болады. Сон баяғы қауынды кесеміз. Папка ұстап береміз, олай отырамыз, кесеміз. Бірінші тілікті тіліп,
мына жаққа қой, мынау қара сиырға дейін, мынау ала сиырға дейін, мынау бұзауға дейін, мынау атасына, мынау әкесіне последний бір тік қылатын кезде ай маған жет уже біледі да уже ана тілікті біреу айта деп бар мен сен кішкентай кезде машинаға алдында 2 дөңгелек алғанмын жаңа енді 5 жасар сол кезде келді 2 қол қалтасында ата балон алдың ба дейді иә дедім қаншадан алдың деп 5 жасар ма сол кезде анда 5.000 сомнан алдым біреуін деп үйіне әкесіне айтқан 10 мыңға атам 2 балон алды деп 5 жасар бала үйге кірем төсеген әжесі әке-шешесі ештеңе білмейді былай жүгіріп жүрген ғой анау сол кезде оның жаңағы внимательность мықты болғанда кішкентай кезінен бастап мыналар деген кіріп шығып жүр анау келді да әжесіне қарап ата әже крем алдыңдар ма деген ғой ана есік үстелінде тұрған ғой жақта сондай внимательность кішкентай кезінде сондай кішкентай кезінде қолында ұсты ғой иә мынау айтады ғой бақыт деген басыңа қонған қос шады көргің кетеді айлық деген қол бастағанымыз үйретіп кетеді бала деген артында қалған біз оның жалғастыратын сезіміміз дейді өте дұрыс айтқан Құрмағанбет Мүсірепов деген ақын қызылордалық сол сияқты мінекей немерелерін қызығын көріп біреу тұсау көсе біреу тілашар деп жатыр осылар үлкен азамат болсын соның қызығына тоймай жүре беріңдер өздерің бала шағаларымен бәрімен бақытты болыңдар осы отырған кісілердің барлықтарыңызға Алла тағала осындай тойды нәсіп етсін барлықтарыңызда бақытты болыңыздар келген қадамдарыңызға гүл бітсін мына асаба жігіт айтып отыр бағана қой аузынан шөп алмайтын жуас жан деп отыр ашуланса шөпті жұлып алады диірменмен қосып солай айтып отқаным жақсы рахмет барлықтарыңызға иә қазір сол айтымтайыңыз кәмелетке толмағандардың ісімен айналысып жүр сотрудник құдайға шүкір оғанда әлі талай көп болсын астарыңыз жастардан көп болсын тозарыңыз мен сіздер секілді қартаяйын сіздер мен секілді жасарыңыздар аман болыңыздар тойларыңыз құтты болсын дастархан ашық деп жариялаймыз тамаша осы сөзді күтіп билеп орныңызға жайғасайық асығал рахмет бір минут енді сонша жерден ат терлетіп келгенде мынау осы Мұраттың, Бақытбектің, Рүстем, Талғат, Болат марқұм бар бәрінің аналары Амангелді апамыз бір еңбекқор адам болған сонау Өзбекстаннан келіп мынау Қарасай ауданында Илийский районында сол жерде сол ауылдың көркейіп жаңағы наурызына ат салысқан аналардың бірі еді Амангелді апамыздың құрметіне осындай алтындай ұл қыздарды өмірге әкелген ананы сыйлап бір өлең айтсам бола ма көпшілік? Осы емес пе шапалақтарыңыз? Мынау жаңада айтып кеттік қайталай берсе сөздің қадірі кетеді дейді мынандай игі жақсының басы қосылып отқанда жақсы сөзді жақсы ниетті қанша қайталаса да оның қадірі кетпек емес бұрын музыкамен айтатын едім аспаппен қазір аспаппен айтатынның бәрі жалған айтады дейді екен содан кейін оның бәрі жұлдыз екен жерде әнші жоқ бәрі аспанға кетіп қалады екен мен аспанға шыққым келмейді осы жерде халықпен бірге жүргім келеді сондықтан да жанды дауыста мынау сыр сүрейлер деп атады сол сырдың жігіті айтып жүрген бір әдемі ән бар аналар туралы соны қабыл алыңыздар бір шәугім сай бар еді естеріңде қара шәугім қайнайтын пештеріңде қайран анам бағалап қара терге таңертең күз құятын кештерінде қойдың қия отыны құрғап талған қара мұржа түттің ай бұлдақтаған таң бозынан тұратын қайран анам
мақтаудан кезектері қайтушы қыраттардан су әкеліп құятын жолақтардан қара шәугім қалдың ау қара боста қанат қағып өзіңнен жырақтамын бір шәугім шай ішейік сырақтарап анамызды ешқашан жылатпайық келіп кетіп тұрайық сағынышпен айлар емес арағын бір апталып келіп кетіп тұрайық сағынышпен айлар емес арағын бір апталып анамыздың қара пешін ешқашан құлатпайық. Рахмет. Той тойғылады. Ой, тамаша ағам. Өзіңіз сияқты ағаларымыз көп болсын. Мынау тойдан тобықтай ініңіздің атынан бір сыйлық болсын. Бір қол соққы шайқап қояйық. Кереметте сөз бар. Жоспарсыз жігіт жобадан кетеді деп жатамыз. Бүгінгі тойдың жоспарымен, сценариймен мен сіздер таныстыра кетейін. Той иелерімен ақылдаса отыра, кеңесе отыра, ешкімнің атын атап, түрін түстеп, есімдерін ескермейміз деп шештік. Сіздер ортаға тілекке шыққан кезде топтап шақырамыз. Боқтап кету жоғынан ағайын. Мен енді кімнің қай жерде отырған бірі болайын. Той беріп жатқан қосбармақ балықлар бір айқайлап, қиқылдап, қошемет соғып жіберсеңіздер ғанеке. Тойларыңыз құтты болсын. Аз болып қалдыңыздар ғой что-то. Давайте бір көңілді көтеріп, сіздердің той ғой бұл келген қонақтарға үлгі болуларыңыз керек. Той құтты болсын балықлар. Дәл осылай отыру керек. Ал одан кейін төрімізде отырған жалпы Айдынбек балаларыңыздың қайын жұрты, сіздердің құрмет қошеметтеріңіз болса, шоттар мені қайдасыздар, барсыздар ма? Балалар, аман болыңыздар. Өздеріңіздікі төрден ешқашан түспеңіздер. Так, енді мына жерде былай жазып қойыпты. Айдынбек пен Маликаның жалпы нағашылары бір қол соғып қошеметтер қойыңыздаршы. Нағашылар! Молодцы! Және де осындағы осы әулеттен қыз алысып қыз беріскен құдалар бөлешендер деп жазып қойыпты. Қайдасыздар, барсыздар ма? Сіздерге де той құтты болсын. Біздің Айдынбектің коллективтері. Коллега Айдынбек, осы қошеметтер қойды, қош келдіңіздер. Және де бүгінгі тойда ең ерекше қылып өткізіп көтеріп береміз деп келіп отқан қазір қошемет деген мынандай болады, қарап алыңыздар. Айдынбек пен Маликаның достары, спортсмен достары, 90 түптер. Негізі бұндай қошеметті жаңа балқыларда соқты ғой. Давайте ерекшеленейік, иә? Мына жерде Бәкеңнің достары сияқты болып отырмай, кішкене Айдынбектің достары сияқты болып. Мен сіздерді қазір айтқан кезде орнымыздан тұрып бір настроение көрсетейік. Ал Айдынбек пен Маликаның достары! Молодцы! Рахмет! Аман болыңыздар. Баршаларыңызға осы жұқсы болсын, қуаныштымыз көргенімізге. Ал құрметті ханым мен мырзалар, дастарханымыз ашылды. Бұйырған астарынан алып, асқазанға салып отырыңыздар. Әрі қарай кешімізді жалғастыратын арнайы той иелерінің шақыртуымен келіп жатқан әнші ұлдарыңыз Әсет Асқалтұлын ортаға шақыртайық ағайын. Жүрегімді елжіреткен жаным қандай жайдар еді. Нұрикама, қамалыма, күнде ашып жанарыңа,
жайнасаев барша шабыт беріп шаттандырып жатқан кісілерге шын жүрегімізден алғысымызды білдіреміз. Енді айдың қайда? Айеке, ой жаным, бағана қай жерге қойдым, сол жерде тұр ғой әлі. Ал, Айеке, давай, былай істейікші. Мынау той қой, тойды бір драйв қызықты өткізейік, иә? Қолдан келгенше. Мынау сол жақтан екі жігіт, оң жақтан екі жігіт жақсы. Давай, өзіңе доказа тұрып беретін кімдер бар? Мынау бауырлардан болса, мысалы, інілерің болса, кім бар сондай? Жақсы тойды көтеретін. А? Не істейді? Уағыз айтатын шығар, бәрімізді бөрт адам шығарып ал. Жоқ, шақыра бер, доказады, шустрый, сондай достарың болса. А? Бақытжан, жаным, өзің нейнеңді қылмапты ғой сенің айналайын. Давай, әке. Брат, сен или намаз оқы, или сақал қалдырса, бір жағына қарап, көшсе, ассалаумағалейкум. Келіңіз мына жаққа. Есіміңіз қалай еді? Бақытжан. Жәке, қош келдің, қуаныштымыз. Так, келесі, екінші жігіт. Екінші жігіт, сат давай, Мақсат. Мақсат, где? Мақсат, сіз? Вау! Айдында жақсы жігіт та, мындай баланс ұстайды да, бір жұма, бір суббота деген сияқты мысалы. Ассалаумағалейкум, бауырым, қош келдіңіз. Мақсат қой, давай, саған қатты өтіп отырмын ау, деп тұрып тұрады, оң жақтан екі жігіт. Өскен. Рахмет. Мынау өспей қалыпты ғой, кесіп қой мына жаққа. Ассалаумағалейкум. Екінші. Қанат аға. Қанат аға қайда? Әдемі, Қанеке, тойыңыз құтты болсын. Жігіттер, былай жасайық. Қазір музыкальный аппаратурадан бір музыка қойылады. Соны есімізге сақтап қалайық. Ұмытып қалмайық тойдың соңына дейін. Көрші қойшы музыканы. Осылай бастады. Рахмет. Той барысында, егер осы музыканы еститін болсаңыздар, далада боласыздар ма, курилкада жүресіздер ма, дәретханада жүресіздер ма, мен білмеймін. Сіз екеуіңіз мынау сол жақтың настроениесін көтересіздер. Ал сіздер оң жақтың көңіл-күйін көтерулеріңіз керек. Хорошо? Аға, сіз төрге барып тұрмаңыз, мен қазір түсіндіріп берейін. Төрге барып тұрамыз, халыққа қарап тұрып, білмеймін, билейсіздер ма екен, сальто істейсіздер ма, бір адам, сен осы жерге тұра бер, оң жаққа қарап тұрайық. Оң жақтың настроениесін көтересіздер. Индравер шақырайын ба, не мен үйде өсемді әрекет етіп жүргізсін үшін өздеріңді. Түсіндіңдер ғой? Мен сендерді неге шақырып жатырмын? Өйткені Айдынмен бұрыннан бері араласамын. Итак, скитмен келіп тұрмын. Зачем маған біреудің шаршап мысалы? Сендер шаршауларың керек, дұрыс емес па екен? Ал, давай, бүгінгі тойдағы менің группа поддержкамды қарсы алыңыздар ағайын. Тамаша! Орнымызға қайтып келеміз. Молодцы, әдемі бірден түсініп ала қойдыңыздар. 4 жігітке 4 бірдей сыйлық берейік. Айеке, өзің апарып бере қойшы. 4 сыйлық беріңіз. Мен мына жерде достарыңызға екеуі кәдімгі жан достарыңыз ғой, мен мына жерде Қанат ағаға ғана берсем, сіздер енді досыңыздың тойында сыйлық үшін келмеген шығарсыздар, иә? Ал Қанат ағама берейікші, жасын сыйлап, иә? Қанат ағама бір сыйлық берейік. Айдындай тұр, дайын берген да соны айтқанымды. Бірден алып кете қойды ғой сыйлықты. Қанат аға, ортаға келіңіз. Сізге мынандай ұсыныс болып тұр аға. Свежий тоқал или новый Тифаль? Қайсысын таңдайсыз? Конечно, свежий тоқал. Ниетіңіз қабыл болсын, әумин. Міне, мынандай сыйлық өзіңізге барады. Қолса қошемет таппайық, Қанат ағамыз! Ана, тоқал
бергеннен кейін ойланып қалғанға қанатаған. Орнына отырып алып шапалақ ұрып отыр ғой. Кейін барып есіне түсті. Қанекей той құтты болсын. Қырдан от души отырып алып жайғасып. Ал енді құрметті ханымдар мен мырзалар, бүгінгі тойдарға ең алғашқы ақ тілекті алу үшін ортамызда осы бүгін сіздердің алдарыңызға адал ақтар сарқанын жайған Айтымбек ағамыздың аталары, әжелері, аға, жеңге, апа, жезде, іні, қарындас, күйеу балдары болса, жалпы бір сөзбен айтқанда қос бармақ балқы елін ортаға шақырамыз. Биліктеріңіздер қанекей. Әкеміз 61 жасында дүниеден озып кетті. Осы бостаннан тараған ұрпақтар. Мейірбайдан тарағандардан үлкен жеңгеміз қалғандары әкеміз бостаннан тараған ұрпақтар. Мен бір әкемнің жасынан 2 жас асып бара жатыр екен. Әкем 61 жасында қайтыс болған болса, мен қазір 63-тен 64-ке қалып бара жатыр екен. Әке сені жасыңнан асып бара, кезі келгенде қасықталып, кезі келгенде жасып қалам, бұл өмірге бәрібір ғашық болам. Құралақан емеспін қуаныштан, қуаныш бар алдымда құрағыштан, бір арыстан өмірден өткенімен өмір сүріп келемін бір арыстан. Жағы әкенің жасынан асқан. Енді кезінде айтамыз, бәрі пендешілік дейміз, бәрі Алланың қолында дейміз. Сонда да адам сақтану керек, денсаулығына қарау керек. Мені әкем бір бүйрекпенен 16 жыл жасаған екен. Қазір енді айтамыз, пендешілік дейміз, өйтеміз, бүйтеміз. Егер сол уақытында денсаулығына қараса, әлде жасар ма еді деген бір өкініш адам бойында пайда болады ғой. Ата-ананы құрметтеңдер біріншіден. Жұмақ деген ол сенің ананың табанының астында деп жатады ғой өсиетіні. Ата-ананы құрметтеу, уақытта оларды қуанту, ол сендер үшін, мына ұрпақ үшін, балдар үшін жұмақ бұл екен. Мына бүгінгі істеп жатқан мына әрекеттер бұлардың. Мына екеуінің өмір жасын ең кем дегенде 15 жылға ұзартады. Адам баланың қадірін, әкенің қадірін балалы болғанда білесің дейді. Бұлар әлі біздердің ойымызша әлі баяғы кішкентай айын, баяғы кішкентай мына келіндер. Біздер солай ойлаймыз, біздердің өзімізше. А негізі жастар өсті, өзіңнен кейінгіні көріп қартаясың деген осы ғой. Мінекей қуантып, той жасап. Осындай біздердің кезімізде бұндай нәрсе болмаған. Біз өкінішіміз ішімізде, әкемізді сондай қуанталмақ, шешемізді сондай қуанталмақ. Сондай қазір өкінеміз осы нәрседе. Рахмет, мына балдарына да рахмет, қыздарына да бәріне де рахмет, осындай той жасап беріп. Бұл екеуінің той емес, бұл мына отырған әке-шешесінің мына құрметті қонақтарының, қатар құрбы жолдастарының,
солардың тойы. Той бір адамға ғана белгіленбейді. Той бүкіл міне халық қуанып, бәріңіз қуаныштарыңызды бөлісіп келіп отырсыздар. Рахмет сіздерге. Енді өмір деген бұл, бабамыз, ата-бабамыз қашан айтып кеткен, өмір деген бұл ұша нәрседен жаралады дейді. Естеріңде болсын. Бірінші шырыты дүниеге келесің, кәтсем тұрғанда өмір жасай дейсің. Сонымен бір өмірің өтіп кетеді. Екінші үйлі баранды боласың. Оларды адылдыққа жеткерем дейсің. Соныменен екінші өмірің өтіп кетеді. Үшінші өмір, кәтсем ақ жауып, арулап, ата-анамды орнына қоям дейсің. Сонымен үш кезең адамның өмірі өтіп кетеді. Бұлардың кезеңдері қазір екінші кезең қызыққа тоймайтын, балдарының, әке-шешесінің қызығына тоймайтын кезеңі. Сол кезеңдерің құтты болсын, тойларың құтты болсын, тойларың той боласын, өмір жастарың ұзақ болсын. Алладан не тілеген болсаңдар, соның бәрін Алла Тағала сендерге қабыл етсін. Әумин. Aydın, Malika, Құда-құдағайлар, бірлерің құтты болсын. Шөжемнің менің құтты болсын тойы. Ауырмасын, бақытты болсын, үлкен-үлкен оқуға түсіп, азамат болсын. 74 жылы келін болып әкемнің қолына түскен. Менің әкемнің үлкен апасының екінші баласының келіншегі. Әжеміз, әкем жалғыз болғаннан кейін бауырына басып, осыған серік болсын деп бауырына басқан етек-астынан асырап алған. 74 жылы келін болып түсті. Орынбордың қызы қазақ тілін түк мүлде білмейді, тек орыс тілінде сөйлейді. Совхоздың басында үйдің артында құдық бар, құдықтан су әкелу керек, инағашпен су әкелем деп, мына келінді жіберген бар, инағашпен су әкелді. Инағаш деген бар, екі шелекті екі жағынан қыстырып алатын. Құдықтың басына барған, адамдар да барған, келіншектер де барған, ол да барған. Ар жақтан түйелер, ана құдықтан шыққан суға жиналатын мына үлкен қауыз бар, сол қауыздан келіп су ішеді ғой. Ана түйелер шөлдеп келген, ар жақтан жүгіріп келген. Сол кезде мына жеңгеміз басында орамал лақты жібергенде верблюд дегенде қыраққан ғой үйге қарай. Үйде ылғи қонақтар отырған бәрі масқара жаңадан түскен кейін не болды бұл? Түк қазақша білмейді. Енді қазір орысша білмейді. Ұтқақым орысша. Ассалаумағалейкум, қалайық. Бақытбек аға, жеңше, Райса жеңше, Айдын, келін Малика, мына Айзеренің тілашары мен Айының бір жас тұсау кесер той қойды. Тойларын құтты болсын. Әрқашанда осындай жинағандардың бәрі осындай тойларға шашыла берсін. Бақытты болыңдар. Әрқашанда сіздермен бірге ойнап күліп жүре берейік. Осы қыздарың өсетін болсын, солардың қызын көретін болыңдар, қыздарымен бірге. Солардың куәсі болайық біздерге. Бәрінде аман сау, бай қуатты болыңдар. Қалай сол үшін алып қойыңдар. Тамаша, рахмет. Қалғанымыз қосыламыз ба? Жақсы тілектер қабыл болсын. Мынау маған қайсы кімге? Бір-екі ауыз аға. Қысқа нұсқа, короткий, четкий. Ишарық. Ал, бауырым, мынау немерелерін Айдын, бауырым. Құдалар, мынау немерелерінің жасы құтты болсын, той қыласын, балалар бақытты болсын, барлықтарына да осындай той жұғысты болсын, құдалар той құтты болсын, балалар бақытты болсын.
той құтты болсын. Ассалаумағалейкум, құрметті қонақтар. Қош келіпсіздер барлығыңыздар. Бақынайға, Жеңше, Айдын, келін. Мынау беріп жатқан тойларыңыз құтты болсын. Айдын ертең айтатын шығар, неге Бақынайға да бірінші айттың деп. Жаңа атам сөзін сөйлеп кетті, содан кейін асып кете алмаймыз. Беріп жатқан алғашқы тойларың ғой. Құтты болсын. Тек жақсылықтар тілеймін. Қыздар өсе берсін. Құрметті қонақтар, біздің әулетіміздің тойына қош келдіңіздер. Құдалар, қош келдіңіздер. Сіздердің барлықтарыңызға рахмет. Алыстан келген қонақтарға біздің әулетімізде осындай тойға қуаныштарыңызды бөліп, біздермен қуанышты күнді осындай тойларды өткізуге келгендеріңізге уақыттарыңызды бөлгендеріңізге үлкен рахмет. Папа мама, бүгінгі немерелеріңіздің айының бір жасы құтты болсын. Бұл негізі Алико енді өздерінің балаларың ғой. Бұл негізі Айдын мен енді шешемнің тойы бүгінгі. Айзеремен Айым осы Айдын мен шешемнің қызы. Сосын Айдын шеше тойлары құтты болсын. Ғұмыр жастарың ұзақ болсын. Қыз деген, енді қызбын ғой мен осы әулетте. Қыз қайда жүрсе де, алыста жүрсе де, тек қана осы ағамды, ағаларды, бауырларды тек қана аман есен жүрсе екен деймін. Қайда жүрсем де, мен алыста кетсем де, бірақ мен сіздермен ол әркез біргемін. Ағам мен жешеме осындай тойға құтты болсын. Алғашқы тойларың біздерге осындай тәтті балапан сыйлап, маған сыйлағандарыңа рахмет. Барлық жеңгелерге рахмет. Осы әулетімізде ұрпақтарыңызды көбейтіп, біздерге сіңір сыйлап жүргендеріңізге барлықтарыңызға рахмет. Ағам Айдынды мен өзім телефоныма жаңа енді психология бойынша генерал мой деп сақтап қойған. Болашақта менің ағам генерал болсын деп. Сол тілегім менің арманым орындалып, ағамның карьерный росты көтеріліп, жеңгем екеуі бақытты ғұмыр кешсін, өмірлерің тек гармонияда толы болсын. Енді тек қана мен сіздердің қайда жүрсем де тілеулеріңді тілеп, мен әркез поддержка жасап, сендерге поддерживать етемін. Тек жандарыңда жүріп, осылай барлықтарыңды тек тілеулеріңді тілеп, мен жақсы тілекпен енді армандарымның картасында жазып қойғам. Айдын ағаммен жаңағы жеңгем мен бір күні бір жағдайым финансовым жақсы болып кеткенде мен бір күшті сыйлық жасармын деп. Сол армандарым орындала берсін. Әлі жаспыз, егер арман мақсаттарым орындалса, осы ағама бір күшті сыйлық сыйлаймын. Енді ол болашақта. Айым мен Айзеренің бүгінгі тойлары құтты болсын. Айымның балалық шағы керемет болсын. Тек осындай ата-анасының махаббатына бөленіп, қазақ елінің мықты, бір жоғарыда отыратын қыздардың бірі болсын. Мен Айзереге сенемін. Айзере де және бүгінгі 1-ші сыныпқа барайын деп жатыр биыл. Тек қана оқуда озат болсын. Қазақта керемет сөз бар, ағайын бірлік болмай тірлік болмас деп жатамыз ғой. Бірліктеріңіз күшті екен, ауызбіршіліктеріңіз күшті екен. Әркім өзінің рөлін бөліп алғанда, мысалы Айдынбек қонақтарды күтіп алып жатыр, мысалы басқа ағалар қонақтарды алып келіп жатыр, мына жақта заттар тасып жатыр. Ақтөт саған жылайсың деген рөл беріп пе? Күшті алып шықтың, вообще супер. Ал енді ортаға тұрыңыздар, бір естелікке суретке түсіп алайық. Ортаға тұрыңыздар, қатар дыбысқа Қонағалса бастырыр сондай күндері Қосылмайды дейді ғой шын ғашықтығы Қосылғанда шын ғашық болмайтын деді Қуанамын жаны талғаныңа Сенді мені сарсаң да саңдағаныңа Келін боп келмегенде Күйеу боп бармағаныма Келін боп келмегенде Күйеу боп бармағаныма
ерекше қылып өткізсек болады деп ойласып, кеңесіп, ақылдасып, соңында осы ақтоты қыздарымыздың ұсынысымен бүгінгі тойда лото ойынын ойнатамыз деп шештік. Ол лотереяның номерлері, номероктары мына алдарыңызда тұрған тарелкалардың астында екен. Жоғалтып алмаңыздар, қазірден бастап алып қойыңыздар. Жоғалтып алмаңыздар, соның өтініш келіп жатыр. Және бірден сеніп қаласыздар. Ал тарелкаларыңызды қоздап дайындап алған болсаңыздар, бүгінгі той асы қазақтың ұлттық тағамы 5 бармақ келе жатыр ағайын, қарсы алыңыздар. Ас келді. Осы алдымызға келген асымызға тұздық ретінде арнайы кешіміздің шоу балеті дайын тұр екен. Құрмет қошеметтеріңізбен Данелия би тобы келе жатыр ағайын. Қарсы алыңыздар. Қошемет апайық, әрі қарай астан алып отырыңыздар. Сіздерді құрметтеріңізге 3 минут үзіліс.
Sağımın yolun attım yanarımda Aytım ezimlikte Yürüme sattım Рахат, қошемет сұрап шаршамайсың. Төртеуін жер-жересің, өздері алып шығады. Ал той құтты болсын, қош келдіңіздер. Братан, Қанат аға, молодец вообще, супер. Сіз жақ орнынан тұрып шапалақ соға тұрып аға. Аман болыңыз, братан. Енді, мына жерде Малика келіндеріңіз, қыздарыңыз бір әдемі сыйлықтар дайындап қойған екен. Сол сыйлықтарды сізге тарқатып бер деп жатыр. Осы қонақтарымыздың арасында мен ең бірінші болып келдім дейтін бір қонақ бар ма? Қолын көтерсінші. Мен кел көге. Төрдегі ағамыз келсін осыға. Кел көге. Рахмет. Ассалаумағалейкум аға. Есіміңіз? Атым Мақаш. Кім боламыз? Маликаның ағасымын. Маликаның ағасы. Жақсы, мен келген кезде сізді көрдім, төрде отыр едіңіз аға. Мен сізге сенемін. Ассалаумағалейкум тағы бір рет аға. Есіміңізді тағы бір рет айтып жіберіңізші. Нұған. Нұған аға, нешеде келдіңіз? Мен ең бірінші келдім, ешкім жоқ еді. Сіз кеше жүр едіңіз ғой осында? Мен кеше келген ғой той иелерімен ақылдасайын деп. Кеше жүр едіңіз ғой аға. Осы екі бірдей кісіге бір сыйлық берейік. Айналайын Маликажан. бір беріп, ана ерте келген қонақ деген жастықты өзіңнің ағаңа беріп. Нұған атама тағы бір сыйлық әкеліп бере қой айналайын. Өйткені бұл кісілерге сенемін. Ерте келген қонақ деген жастық бар сол жерде. Дәл осы. Рахмет. Бүгін инструменттердің бәрі Алматыға кетейін деп тұр. Нәсіп қылса, міне аға мынандай сипат өзіңізге. Рахмет. Аға қош келдіңіздер, той құтты болсын, жұмыс болсын. Әдемі киінген қонақ дейді, өзінің көйлегіне, өзінің прическасына, өзінің образына сенімді бір қонақтар бар ма сондай? Кім бар? Мен салонға бардым, мен көйлек сатып алдым дейтін. Кім бар сондай? Қайда? Бір сондай қыздар болса, мен салонға бардым, мен прическа жасаттым дейтін. Кім? Келіңіз, мына Розовидағы қызымыз келсей жоқта. Вау! Осылай сағат 9 болды ғой, айналайын-ау. Саламатсыз ба? Есіміңіз кім? Пәкизат. Пәкизат, қош келдіңіз. Образыңыз өте әдемі. Салонға барған, прическа жасатқан. Айманға ма? Бәрі біліп ағансың ғой. Әдемі прическа жасатқан, салонға барған. Одан кейін кішкене жел тұрған болу керек, а так бәрі супер вообще. Бір сыйлық берейік. Әдемі киінген. О, тамаша. Вообще. Ақтотыр, не, жыламай айтшы, не болды? Ал, не? Оқытқан осы тәте. Кім дейді? Біздің Айдынды ванна қамап қойып оқытқан біріншісі. Травмасы екенсің ғой біздің Айдынның. Детский травма берген екенсің ғой. Айдынке, Айдын қайда? Айдын, отыра бер, айналайын жиып ал, отыр. Айдынке, бүйтсек, мына жердегі еркектердің арасындағы самый короткий прическалерге бір сыйлық берейік. Давайте самый короткий прическа кіммен келіп отыр. Мына жақта бір емес, екеу отыр мысалы, мен көрсетіп қояйын. Бірден көрінеді, өзің қарастай. Мынаған хат көріп отыр мен бар. Ана сол жаққа барса күліп келеді, өйстіп, ойбай-жан. Самый короткий прическа сегодняшнего вечера у кого? Әйел. Давай, брат, келіңіздер. Екеуіңіз де келіңіздер. Жоқ, сендер неге, мысалы, шаштарыңды беттеріңе жабыстырып алғансыңдар? Келіңіздер. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Как вас зовут? Аядил. Айдын. Аядил. Сіздікі? Нұрсұлтан, Нұреке, қош келдіңіз. Эфирде жүрген кісілер ғой, тик-токта. Айдында көмекте салынады ма? Өз сұрақ қояйын болсақ, красавчик. Әдемі. Жоқ, осындай кісілерге бір сыйлық берейік. Жоқ, давайте былай істейік. Мен честный тамадамын, мен честный жігітпін. Бір-бірімізге қараймыз, кімнің шашы сәл ұзындау сол отырсын. Кімнің шашы сәл ұзындау сол отырсын. Жоқ, честно ағай, Нұрсұлтан, міне, бір сыйлық бер. Красавчик, брат. Жоқ, бұрқырап жүргеннен осылай жаттырап жүргенге не жетсін. Красавчик, брат. Рахмет.
коллективтерінен 4 жігіт шақырған. Кім бар коллективтерде? Или 2 жігіт шақырған. Допустим, өзім айтам дейін. Фархат аға. Бәріміздің Фархат ағам қазір карта өтіп шағам. Ассалаумағалейкум. Қош келдіңіз ағажан. Мына жаққа тұра беріңіз. Так, одан кейін андай высшылар онда не шақырма, онда кішкене өзің. Диас. Красавчик, вообще супер. Ну, оң жақтан тұр бауыр. Енді, так. Көке, бүйтейікші, туыстарыңыздан бір 2 жігіт шақырыңызшы, інілеріңізден ба, здоровый, который өзін ұстап білетін. Кім бар сондай? Кім бар? Інілердің ба? Інілеріңізден. Арадик Абайдың. Кім дейді? Арадик Абайдың қатар отырады. Радик Абай екеуі дейді. Аллах тағала адамдарды жаратқан кезде барлығына сендер билеңдерден ритм бөліп берді да, сіз сол кезде қайда жүрдіңіз мысалы? Так, сіздер бәкеңнің командасы боласыздар. Айеке, мына жаққа тұр, мына жаққа тұр, бірге тұрыңыздар. Сіздер папаның командасы боласыздар. Ал енді достарыңның ішінен тоже 2 жігіт шақырып алайын. Достарың ішінен. Здоровый, кім бар? Сондай. Құлағына тістеп алғым келіп тұр. Әлде келіп кім? Здоровый, Рахым дейді, Реке. Бірінші орын құтты болсын. Бірден құттықтап тастайтын балалар, төрге бар. Төрге, туда. Сен Айдынның командасысың. 2-ші жігіт Нұржас. О, тамаша. Вообще. Рахмет. Рудныйдың барлық күні Нұржасқа түсетіміздің. Одан басқа ешкімге түспейді. Жақсы, так. Екеу болды, давай туыстардан 2 жігіт шақырып. Туыстардан или достарына шығарып бересің ба? Қыздарына 2 жігіт керек болды. Баука. Реке. Қош келдіңіз. Келесі. Сосын Мұрат аға да крепкий дейді. Мұрат аға қайда? Мұрат аға. День, ночь, вот что вообще молодцы, 2 қаран жағыпсыңдар. Сіздер Айдынның командасы боласыздар, ал сіздер папаның командасы боласыздар. Сіздің командадан 1 жігіт шықсын ортаға. Сіздің командадан, я брат, саған әлі жетіп тұр ғана шеуін келіп. Атыңды тағы бір айтайық? Абайға против. Абай көреміз ба? Разница жоқ та, давай, көрейік. Атпен реквизит алып кел, ортаға. Қазір бұқа тартысы деген бар, братан? Бұқа тартысы, ау? Нечестно дейді. Нечестно? Жоқ, нормальный. Өзі шықты ғой, мен көремін бәрібір, Абайды алып тастайын деп жатыр. Арқаға қарап ұстайсыздар. Анау тартып кете ма? Жоқ, сен бүйтсей, братан, сол тартып кетпеу үшін мен 3-ке дейін санаған кезде сен 2 деген кезде жүр. Хорошо? Сен, братан, атыңыз кім еді? Рахымжан, тартып әурейлігін ба, сен тұра бер, өзі келеді. Хорошо? Ал, папаның командасы против Айдынның командасы. Дайын болсаңыздар, 1, 2, 3. Рахмет. Адресіңді айт дейді, үйге дейін апарам дейді. Жақсы, молодцы. Айдын братчиков құтты болсын, братан, красавчик. Так, Рахымжан, одан кейін кім бар сізде? Келесі. Я бір андай болды, аға бір жоқшылық, бір топшылық деп шақырдым. Келесі, сіздерде кім? Кел, брат, кел. Мынаны жаңағыдай иығыңызға салып алыңыз. Иығыңызға салып аласыз. Сары дей ма? Шынымен мен. Екеуің бар ма? Қоламен фантазия тұстар бар, вообще супер. Былай істейік, брат. Ау, жоқ, мына мойынға салма, брат. Құдай сақтасын, не?
міне мына қол мына қалай ана қалай істеп ал вот дәл солай ал есеп 1-ге 0 дайын болсаңыздар так натяжка беріңіз кішкене арқамды ұстауға болмайды брат ұстамай ақ қойыңыз ұстауға болмайды 1 2 3 Рахмет, болды. Плохому танцору до конца айтпай ақ қояйық. Так, есеп 2-де 0. Пожалуйста, жігіттер алда. Красавчик, братан. Сіз тойға кіммен келдіңіз осында? Кіміңіз бар сіздің? Әйеліңіз ба? Бір орныңыздан тұрып қойыңызшы. Бүгін чемпионның қасына жатасыз. Красавчик, келесі кім? Келіңіз, братан. Так, келесі, сіздерден. Bir açko vereyim de keseyim buradan. Çarpısız var, bir açko vereyim de. Al, harkatağa özünüzge Allah jarı olsun dedi. Al, хотя бы дәретін алып кетші buradan. Хотя бы сөйлейікші. Так, есеп 2-де 0, 1, 2, 3. Рахмет. Бұйырмай тұр екен енді, аға. Бұйырмай тұр ма, қалай қыламыз? Соңғысын көрейік енді. Маған алып теңіз ба? Мен точно алатын сияқтыңыз бар ба? Ал көрейік енді. Хотя бы көрейік енді, білмеймін. Есеп деген 3-ге 0 болып кетті уже. Ал, бұрадан дайынсыз ба? 1, 2, 3. Все, болды. Рахмет, ағалар, молодцы вообще. Супер. Мына жерде Фархатаға сіздің коллективіңіз ба? Фархатаға сіз ана жаққа өтіңіз. Жаңағы жеңген кісі кім? Жеңген сіз ба? Жеңген сізді ана жаққа барыңыз. Ал сендер бумажный 2-3 теңгелік сияқты жоқ болып өтіңізші. Рахмет сіздерге. Мына жерде 6 жігітке 6 бірдей сыйлық. 6 жігітке 6 бірдей сыйлық. Рахмет ағалар, молодцы, вообще супер. Әдемі қатыстыңыздар. 6 жігітке 6 бірдей сыйлық қойған ғой. Рахымжанға веси берем деп әкеші соны. Кеше айтып отырмын өзің, мұқағали давай деп. Кімге берейін? Әзір айтпашы сен, күліп жүрекші әзір болсын. Дама? Қазір. Енді, олай істейміз, кетпейміз. Бір-біріміз артық болып кетті. Жоқ, алайыңыз. Қазір маған қарап тұрсыздар. Так, мен командамды тыңдайсыздар. Направо! Шагым ламбаданы бір билік көтеріп қойды. Балқылардың қойын басқарған менде арман жоқ. 6 еркектің ламбадасын көрген сіздерде арман жоқ ағайын. Кешіңізді әрі қарай жалғастырамыз. Осы әулеттің жалпы құдалары біздің Айдынның қайын жұрты сіздің құрмет қошеметтеріңізбен ортада шоудар келіп шақырсам, билеп келе қойыңыздар. Төрдегі бөліп жармай барлықтарыңыз шақырамыз. Ағайындар. Ассалаумағалейкум, құрметті қонақтар. Келіп, осы төрге шығып отырғандарыңыз бәріңізге де құтты болсын. Тойларыңыз. Айы?
Ай, жәні дейді атасы. Біліп отқан шығарсыңдар ма, Айдың атасы боламын. Маликаның папасы боламын. Айдынбектің атасы боламын. Бақытбектің құдасы боламын, Райзаның құдасы боламын. Ассалаумағалейкум бәріңізге де. Құрметті қонақтар, бүгін Айым қызымның тұсаукесер 1 жас туылған күні. Айзере айтпай қалды қалың. Айзеренің тіл ашар тойы. Тойларыңыз құтты болсын бұдеке. Деніңіз сау, өміріңіз ұзақ. Әрқашанда осындай сіз болып, біз болып ауыз жүрдікте осы жас, осы балдардың тойында ойнап күліп жүрейік. Деніміз сау болсын. Қалғанын жалғастырып. Ассалаумағалейкум, құрметті қонақтар. Міне бүгін Айдынбек пен Маликаның отбасына жиналып отыр екенбіз. Айзере қызымыздың тілашар тойы, Айым қызымыздың 1 жас мерейтойы құтты болсын. Осы екі бүлдіршіннің әрқашан жақсылығында тойында кездесе берейік. Арамыздан ауызбіршілік болсын, сіз біздің арылмасын, әрқашан жақсылықта кездесейік. Тойларыңыз той боласын. Тілектеріңіз точно қабыл болуына тілектеспіз. Бұл жақсы, 1-2 ауыз айта қойыңыз. Құда ағи, Айбын, Макөштай жаным, тойларың құтты болсын. Осы балдардың тек жақсылығын қуанышын көріп, бірге жүре берейік. Тек осы үйге ылғи тойға берейік. Әкейін сыйлығыңызды беруге рұқсат беріңіздер. Құрметті қонақтар, Бақытбек құда, Райса құдағи, тойларыңыз құтты болсын. Бақытбек, Айдынбек, Мака, Айзеренің тілашар тойы, Айымның 1 жас тұсаукесер тойы құтты болсын, тойларыңыз тойға болсын, дендеріңіз сау болсын. Осындай балапандарымыздың әрқашан дендері сау болып, сіздерді тек қуанта берсін. Айзере қызымыз қадамы құтты болсын, оқуда озат бол, ата-анаңа адал бол. Айым қызымыздың тұсаукесер қадамы құтты болсын. Тек сіздерге қуаныш алып берсін, біздерге де жұғысты болсын. Осылай әрқашан дастархандарыңыз ашық болсын, ең жаман күндеріңіз осындай болсын. Сыйлап осылай елдің басына қосылатсыздар, рахмет үлкен. Не дейміз міне, барлықтарыңызға осындай той жұғысты болсын. Көбей беріңдер, өне беріңдер, өсе беріңдер, Макар. Айдынбек, саған да осы тілектерді тілеймін, жоғарылай берсін мәртебең. Сол денсаулықтарыңыз мықты болсын, той-той болсын. Рахмет, енді қазір тілегімізді айтып болдық, сыйлығымызды табыстағаннан кейін анамыз бен әкеміз қалсын, қалғанымыз жайғасайық. Хорошо? Ал сыйлығымызды табыстап, құдаларымызды құттықтап қояйық. Келіңіздер, естелікке суретке түсеміз дейді құдалармен бірге.
бақыттары бар екен. Бір ауыз айтыңдасың? Сөзбен рахмет, өстіртіңіздер деп, иә? Ассалаумағалейкум бақыттарға. Қонақта қуанышты болып өз тұтқандарыңызға, ата-анамызға, осы күнге жеткізген, Аллаға шүкір етіп осылай аман бақыт, денімізді сау, басымызды бүтін, осы күнге жетіп отқанымыз, бір шалатығанымыз, сіздердің арқыларыңыз, сіздердің алыс, осы күнге өсіріп, тәрбиелеп, осы атамызға арнап еліміздің сыйлығымыз бар. Міндет қып тұрсың ғой, сен тапсырайын, ал. Ал, ата-аналардың арналған сіздердің беріп қойыңыздар, Айдынжан айналайын. Бақытты бол. Честно болсын аға, аналарымызға алтын берсе, алтын тағып алады жарқырап. Сіздер де киіп алыңыздар сіздеріңізде. Анау емес, балаларыңыз арнайы Япониядан алдыртып отыр. Названиесі Сисодоки, Симосодоки дей ма? Жыламаңыздар, мынау қуаныштың көз жасы ғой. Жыламаңыздар, алтынды беріп атқандар жыласын. Фотографке қарап естелікке бір-екеуін призға алып қоймаймыз ба, Марика? Бір-екеуін жайлап, білітпей, бүйтіп жайлайсың. Бәке, сіздерді болады ма? Райса апаның келіңіз өтініш. Бір ортаға келіп кетсеңіздер. Райса апа? Райса апаң қайда? Мына ағай өтініш. Асқағаттан анам мен қол ұстасы келе жатқан бүгінгі бұл қуаныш сіздердікі тойларыңыз құтты болсын болып жатқан менің әкем алды Райса әкем алды той иелерін құттықтап қол соғыңдар қалғын әкелерім барым аналарым жаным той иелерін құттықтап қол соғыңдар бәрі той иелерін құттықтап қол соғыңдар бәрі құттықтаймыз рахмет аға шын жүректен құттықтаймыз аға. Райса апа, өзіңіз әшесіз, өзіңіз аяулы жарсыз, әйел бақытына ие болған адамсыз, осындай құлпырып, жайнап, жасарып, мынау әдемі болып жүргеніңіз ол кімнің арқасы деп ойлайсыз әбіке? Кімнің? Міне, ескірмейтін махаббат деп осыны айтады ағай. Қараңыздаршы, бірден таңдаусыз бірден өзінің жұбайын таңдап жатыр. Аға қараңызшы, мынау туфлидің жылтырап, көйлектің қыры шығарылып тұрып түкелгендігі, мынау көйлектің, ақ көйлектің жағасы кірлемей, анау шаштың кішкене ағарып, жаңа өзіңіз білесіз ғой енді. Соның барлығы кімнің арқасы деп ойлайсыз? Райса. Мынау ағада, сіз өзіңіздің жалпы жұбайыңызға ризасыз ба? Әрине. Егер кімде-кім дейді, өзінің жұбайына ризашылығын білдіріп, өзінің әйелінің көптің алдында тұрып, қолынан сүйсе, 1000 сауапқа кетеді екен ғой аға. Айдың папаң ақсаусын. Егер де кімде-кім дейді аға, өзінің ризашылығын көпшіліктің алдында тұрып, әйеліне білдіртіп, маңдайынан сүйсе 10.000 сауапқа кетеді екен ғой. Осының бәрі көпшіліктің алдында сізге ұят болады екен ба аға?
қойғаншылар құтты болсын, анаң шын жүректен құттықтаймыз. Аман болың, кетпеңдер, ортада тұрыңыздар. Мен анау вальсті қойып берші. Бір анамыз бен әкемізді ортада жастарға үлгі болсын деген ниетте бір билет жіберсем, иә? Сендерге әрдайым ақ отан төрінде ақ тілек батамыз. Бақытты болыңдар бірге, сендерге әрдайым орным ақ отан төрінде ақ тілек батамыз. Бақытты болыңдар, сендерге әрдайым ақ отан төрінде ақ тілек батамыз. Бақытты болыңдар. Әдем аға, сіздердің махаббаттарыңызды балаларыңызға берсін. Мына сіздерді тағы бір ортада 1 минут ұстасаң дейді. Мұхаммед Горгадеш дейтін сияқтылар сіздер ғой. Махаббаттарыңыз жасымаз, келіңіздер, ортаға келіңіздер. Айдын және де Малика. Бұл кісілерге де бір қосық жоқ, кетпей. Аға, неге асырматсыз аға? Бірдеңе бар, мына жерде тұрып тұршы, мен әлі өзім айтамын ғой, жайғасыңыздар деген кезде жайғасасыздар. Енді былай істейік, апа, мынау келініңіз ғой, келініңіз жақсы көретін шығарсыз. Ең өзіңізге жақын адамдардың бірі ғой. Қазір папасына бере қойшы қыздар. Қазір келініңізбен ортаны бір билеп бере аламыз ба, иә? Мына папасы мен баласы тамашаласын сіздің билеріңізді. Ал, келе ғой, Малика кел. Ортада құрметті хандар мен мырзалар. Енең бірінші жүрсін да, ортада енесімен, яғни екінші анасымен келініні биін тамашалайық. Ал, қойды көтеріп тұр, көңіл көтерейік. Шапалақ қосырық. Райсапа тұра қойыңыздар. Райсапа, жаңа сіздер келініңізбен билеп атсыздар ғой. Мына халық қошемет тұрып атыр ғой. Сол қошеметті бүйтіп, жаңа күйеуіңізбен балаңыз қарап тұрып, деді ғой, неге олай істеген? Енді қызды бер. Көке, жүріңіз. Ана есік жаққа барыңыз балаңызбен бірге. Құрметті хандар мен мырзалар, мана ақтоты қыздарыңыз айтты ғой, менің ағам болашақта генерал болады деп. Қазір мен папасы мен баласын шақырайын. Осы Қазақстанның президентінен бір генералы кіріп келгендей қарсылайықшы. Қарсылаңыздар, алдарыңызда көп жарнаманы қажет етпейтін бүгінгі кештің басты спонсорлары, әкесі мен баласы, балқылардың ұрпақтары ортада Бәкен мен Айдын келе жатыр ағай. Халықтың алдындағы сіздің абыройыңыз, сіздің ештеңе жоқ сияқты осы. Өйткені орға мына жерде бәрі папаңа қарап тұр. Дегенмен сенің де тойың болады, Айдын, сен көңіліңді өйтіп, неғма түсірме, қараша. Бастысы ата-аналарымыз аман болсын, бағана айтып кетті ғой. Ата-аналарымызды тірі кезінде сыйлап қалайық. Сол ата-аналарымыздың батасы тілегі сендерге дари берсін. Құрметті хандар мен мырзалар, бұл әулетке Аллах тағаланың төккені тек қана нұр болсын деп тілейік. Балықлардың жасаған тойы бүткіл Қазақстан Республикасына жыр болсын деп тілейік. Төрде отырған шоқтарлар мен мынау туысқандардың ауыздары қашанда бір болсын деп тілейік. Айдын мен Маликаның ортасында біз білмейтін сыр болсын деп тілейік. Айдын мен Маликаға Айдынның Маликаға бергені гүл немесе пұл болсын деп тілейік. Маликаның Айдынға бергені қыз немесе ұл болсын деп тілейік. Қыз болсын, мейлі ұл болсын, бір Аллаға қол болсын, әумейін деп болса қошымет деп тұрайық. Рахмет. Қазір шапалақ соғыңдар ау. Сен
Сен шапалақ соқшы, көрейік ал. Соқшы. Рахмет, красавчик бар, той құттықтасын саған да жүрсін. Молодцы. Ал, енді мына жерде түгелденді қой, төрт көзіміз түгел келсе, қызымыздың соңын кесіп алсақ деп тұрмыз да, көке? Сіз қалай дейсіз, а? Дұрыс. Дұрыс па? Красавчик аға. Мен қай жерде болса да қолдап жүреді әйтеуір. Айым ғой, а? Айым қызымызды ортаға алып келе қойыңыз, а? Айым ешқашан шекпесі, уайым сенің соңыңды кесуге біздің қонақтар дайын. Мына жерге алып келе қойыңыздар. Соңын кім кесейін деп отыр? Әжеңіздің аты. Кім? Ханзира. Ханзира әжеңіз бар ма? Ханзира, ой, қош келдіңіз, апа. Досын, әппәк болып әлем болып жүрсіз ғой. Ортаға келіп тұра қойыңыз. Ары жолды төсе. Қазір. Молодцы. Вообще супер. Ортаға қоя қойыңыздар қыздарыңызды. Ал енді ырымда, алғашқы басып жатқан қадамында біздің қызымыз не алады екен деп не қоямыз? Қазақтың ұлы күйшісі, Құрманғазыға ұқсап күйші болсын, жыршы болсын деп домбыра қойып жатырмыз ағайын. Одан кейін кітап оқысын, мотивация берсін деп, сен жалғыз емессің деген кітапты қойып қойдым мына жерге. Медицинский наушник, папа сияқты спортсменка болсын деп, медаль қойып жатырмын, макияж деген қойып жатсың да? Боянатын заттарға, визажист болсын деп па? Емес, неше түрлі жүргеткен қазір келеміз деп ашқан. Апа келіңіз, жаңа күшті дайындап қойып сол әрі. Бір-екі ауыз егіңіздер. Қадірменді қонақтар, ағайын туыстар, бауырлар, құда-құдағилар, қыз берген, қыз алған құда-құдағайлар, қадамдарыңыз құтты болсын, дендеріңіз сау болсын. Айымбекпенен Маликаның бірінші істеп жатқан тойлары құтты болсын. Өздерінің қыздары ғой енді. Қазір апа бір-екі ауыз айтып жіберейінші, мен жаныңызда тұрмын. Ортаны ашайықшы, өтініш. Орнымызда отырып, тек айфоны барлар ғана тұрып түсірсін. Қалғанымыз орнымызда отырайық. Ал, айта беріңіздер. Қадамдарыңыз құтты болсын, дендеріңіз сау болсын. Немереміздің қадамы құтты болсын, дендері сау болып, бай-қуатты өмір сүрсін. Әмин. Айтқаныңыз келсін. Сол сіздерге де жұғысты болсын. Тамаша. Қыз алып, қыз беріп, сау кетіп, сүндет тойысты өткеретін күндер көп болсын айналайындар. Қазақстанымыз тыныш болсын, еліміз аман болсын. Ой, тамаша. Айтқаныңыз келсін. Әке, ортаға қоя қойыңыздар қыздарыңызды. Енді тұрайын деп тұр ғой, примерно шығады. Ерші келіп тұр ма? Айым. Музыканы кішкене қаттырақ тұрып, жылаған естілмесін. Қас бала, қадам басар нәз бола. Кімейінді шешейін, сауынды кесейін. Сразу әже болып туылсындар, е? Күшілерді. Қабыл болсын тілектеріңіз. Кестіңіздер ма тұсауды? Ал, жүргіздіңіздер алдырға. Балағаным қас-қас, қолағаным баян. Рахмет, ортаны ашыңыздаршы, пожалуйста, ана жақта қауымға келген қауым көрмей қалды ғой. Олар да мысалы шашу алып келіп отыр, конвертке салып, көршінде ол кісілерді лайк бұл. Ырымдап өзіңіз жақындатып бірдеңені қолына ұстап жүре қойыңыз, Малика. Ертеңге дейін отыратын сияқтыңыз ғой. Ой, тамаша! Қазақстанның чемпионат мира болсын, әйтеуір қабас сияқты спортсменка болсын, ағай. Өйткені медаль алып жатыр қыздарыңыз. Ой, міне, өнген
келіп жатыр алып келіп. Рахмет. Міне тағы көрімдіктер келіп жатыр. Айдын күте тұр қазір. Қазір ана Ақжолдың арендасының ақшасын шығарамыз. Тамаша. Рахмет. Ал енді жаңа ғана айым қызымыздың тұсауын кескен Қанзира әжеміз ғой, Қанзира әжемізге Айдын мен Маликаның атынан, жалпы той иелерінің атынан «С днем рождения» деген конверт беріп жатсыңдар ма? Не деген фантазия дейін да ба? Және де өзіңіздің қызыңызға деген қандай сипат? Осы мынаны бәрі қызыма. Ой, тамаша, рахмет. Алла разы болсын. Міне, алып берген корзинаны қазір ашып тарқатып призге ойнататын боламыз нәсіп болса. Жалғыз өзіне ма баланы? Ойбай, Малика, мен үйіме алып кетейін деп жатқан жоқпын оны. Өзіне деді ма бүйтіп. Мына корзинаны ала қойыңыздар, рахмет. Мына жерде осындағы Айдынның нағашылары болса, біздің Бәкеңнің нағашылары болса, және де Райса әпкемнің нағашылары болса, және де келініміз Маликаның нағашылары болса, жалпы нағашыларды бір топ қылып шақырып алайын ортаға. Келіңіздер. Құрметті ағайындар, бұдағы жекжаттар, тойларыңыз құтты болсын. Райса апа-апаның тойларыңыз құтты болсын. Алдарыңыз, немерелеріңіз мектеп тойын, мектеп тойы, тұсау мектеп тойы құтты болсын. Қадамдары нұр болсын. Қуаныштарыңызға ортақ сендеріңіз сол, осы немерелеріңіздің қызыңыз көріп жүре беріңіз әрдайым. Дастарханыңыз тойға жайылсын, ағайынсыз, жеңдасыз. Әр жылы тойларыңызда қатынасып жүре берейік. Тағы да ассалаумағалейкум. Бағана тойдың ерташарында сөйлеп еді, енді нағашылардың атынан деп тұр, мен бағана айтып кетті ғой, Бақытбектің бажасымын үлкен. Жолдасым бір себептермен келмей қалды. Райсаның үлкен әпкесі, Айдынның нағашы әпкесі, одан үлкені бар, енді орыстың баласы келіп тұр. Мен бажам баласы Қанат, жаңа ортада барлық жүлдені алып елдің бәрін сөйлеп жүрген бала. Той тағы да құтты болсын, ағай. Әркім тауын биіктейді, итте күнін көреді, табанын жалайды дейді. Барыңда той жаса, жоқ болсаң жауын жейді дейді. Бақтыбек, Райса, мынау бір досың болады. Жанашырың, ағайының, қолыңнан мал кеткенше. Бір досың болады, мұрныңнан қан кеткенше дейді. Осында жиналып отқан игі жақсы ағайының сенің кеудеңнен жан кеткенше сыйлайтын адамдар. Сондықтан мынау Айдын, Малика айналайын, жаңа ата-ананы құрметте дейді. Байлық ақшамен, дүниемен есептелмейді. Екеуінің байлығың осы әке-шешелерің. Жұмақтың кілті ананың табанының астында дейді. Әке-шешені сыйлаған ұрпақ еш уақытта жаман болмайды. Біз сендерден үлкен үміт күтеміз. Сендер біздің болашағымызсыңдар, айналайын. Әрқашан осы биіктерден көріне беріңдер. Орталарында абыройлы болыңдар, ақ жүзді болыңдар.
Шыргынай менен сенің ұрпағай деген атаққа ие болыңдар. Той қыласын ағайын. Өйде кетсем мен өзі баяғыда кеңес үкіметінің кезінде асаба болғанда, Тамсықта да болған тұрады. Келіндердің бетін ашқам. Мен негізі сіздерге айтып кетейін деді. Кезінде мақтанып айтатын деді. Нұрсұлтан ағамыз жаңағы Назарбаев атамыз қанша уақыт тұрғанда родился в Китае, вырос в Шымкенте, учился в Ташкенте, живу среди шапрачных. Қазір айтпайтын болдым, қазір жалайырларды мақтайтын болдым. Сондықтан енді қазақ деген халық өзі мынау күн қаяқ қалса күнбағыс сияқтымыз ғой жаңағы. Алла тағала атаққұмарлықтан сақтасын сендерді. Елің мақтасын. Алла алдында ақ жүзді абыройлы болыңдар. 90 ауыз сөздің толықтай түйіні ой құтты болсын. Екінші рет таңғалып жатыр мана ойшы сізге бүгінгі тойда. Барлық тілектеріңіз қабыл болсын. Мен болашақта сіз сияқты болғым келеді аға. Сіздің жолыңызды берсін Құдай қаласа. Ал қалғанымыз қосылмаңыздар, айтыңыздар, иә? Айтым Малика. Тойлар құтты болсын. Әлдегенің жасағы құтты болсын, білімді болсын. Айымның қадамы құтты болсын. Өздерінің қыздарын емес, Қазақстанның халқының қызы болсын. Әрқашан сендерді қуантып, жүре берсін. Болашақ жарқын болсын. Мейірімді өсе берсін өздеріңе. Той қаласын. Айтып жатқан тілектеріміз Алла тағала қолдатып періштелер аумин десін. Ниетке тіре қосыламын. Осы аға тойларыңыз құтты болсын. Бауырбек бауырдың тұсаукесеріңіз құтты болсын. Өсе берсін. Құрметті Нижний қалайық бүгінгі тойдың себепшісі Айымның бір жас тұсаукесер тойы, Айзеренің кінәжат тойы, Бақытбек аға, Қайса жеңге, Айымбек бауырым, Аққыз, тойларың құтты болсын. Әрқашанда дастархандарың осы тойға жайылып, жиғандарың тойға шашылсын. Әрқашанда осы үйге той деп келейік сіздердің үйлеріне. Барлықтарыңызға да жақсы болсын. Қыздарың елдің халықтың қызмет қылатын азаматшалары болсын. Барлықтардың айтылған тілектеріне қосыламыз. Ассалаумағалейкум. Құрметті отқан кешуым. Менің қыздарым Айзере, Гүлашар, Айым бір жас дейді. Бір қалыпты болсын. Еліне елеулі халқынан қалаулы қыз болды өте берсін. Ассалаумағалейкум, той шылқауым. Тойға келген қазандарыңызға көтерсін. Ата апа, аға жеңге, бүгінгі жасап жатқан тойларыңыз құтты болсын. Әке-шешем келе алмады, сол кісілердің жоқтығын білдіріп келіп қалған жайымыз бар. Біз сіздерді жақсы көреміз, сыйлаймыз, құрметтейміз. Сіздерге неден тек қана аға табыс, осы өмірдің ащысында да, алыста болған ащысында да, тәттісінде, қуаныштында, қайғысында да әрқашан жанындамыз аға. Мен сіздерді ерекше құрметтеймін. Сол бақытты болыңыздар, аты шықпаған қыздардан аты шыққанын оларды нәсіп етсін. Аман болыңыздар. Тамаша. Мынау той болады дегеннен бастап, той үйлері бір хабарласса, бұқали осы күні осындай уақытта тойханада болуын керек деді. Одан басқа бір звондап хабарласып мазамды алған жоқ аға. Сондай кісілер екен жақсы өте. Тек қана Малика бір шартым бар деді. Келген адамдардың конверттері қалталарында қалып кетпесін, қара өзгелер. Оны неге айтты білмеймін. Бірінші былай істейік көке. Қазір конверттер табыстайсыздар. Алдымен суретіне түсіп алайық, осы қатарды біз қойдырып, иә?
Жамырат бәріміз сөйлеме, арамызда екі адам сөйлесін, қалғанымыз қосылайық. Хорошо? Бүгінді қалай бақсек еліп айтып Алибайдан тойларын қойғыласы Алла ниеттерін қабыл етсін. Алимынан бес болсын, айының қадамы құтты болсын, өмірген құда болсын. Қазақстанның мен деген қыздардың бірі болсын. Үйім түш болсын, раңды көп болсын, лайым әрдайым болсын, көйлерді. Лайым әрдайым болсын, көйлерді жүре берейік. Еліміз аман болсын, үйім түш болсын. Алла бір ниеттеріңді Алла қабыл етсін. Алеш, тағы да. Жаңа алып шығу көретін кісіне құдалармен. Нағашылық адамдармен маған кісіне. Аха, жақсы. Тағы кісі қалып кетіп отыр ма? Жоқ, нағашылық адамдардан маған. Нағашылық да бар маған. Аха. Маған құдалық дегенде, Алеш, отырыңыз деп бір бәке ал көше сөйлесейік екенбіз. Жақсы, тілек қабыл болсын, басты сыйлығымыз табысталды. Тілек айтылды, мұраттарыңыз асыл болсын, билеп орнымызға жайғасайық. Бір жасты тұсаукесер тойына арнайы жасалынған кешіміздің тәтті наны торты дайын болған екен. Торт студио. Жақсы, досын баламыздың торты келді ортаға. Енді шақталдырып тортты кестіріп естімей, осы кішкентай айымның қолын малып, төрде отырған ата әжелеріне шөберенің қолынан май тәмтеуді нәсіп етсін деп сол кісілерге беріп кетсеңіздер бар, иә? Көбірек батыр. Ата әжелеріне апарып беріп, айым сен алмадың ба өзің, иә? Шөстейін алсын ғой деп атқан ғой. О, әне, ей! Ал, кетті, шүгір соған. Ал, аталар! Немелерін соған бастады. Қайын жүзді өзгерттіңіз? Ал, мама папаларымызға, нағашыларымызға барлығына бөліп жалмай, бірдей торт дәріптейміз. Давай. Ой, тамаша. Давай. Неге өзің шаршап жүрсің? Алғай бұлай, айналып бір жерде тұрып түсірші. Маған кадр істеп берем деп ойладың ба? Ал, болды ма? Келіңіздер. Тамаша. Айқын красавчик, әрине, келіңіз ортаға. Қызымыздың сүймеміз ал десең көріп. Жаным, кісінің өзі жұмақ қой. Әдейі біледі. Ал, мамасына да бере қой енді, мамасы да құдай қаласа.
Жаным, не деген ауызбіршілік, не деген сыйластық, не деген гигиена. Жақсы, әдемі бірінші енді сөйлеме. Келіп отырған тойға болсын, Алла қабыл етсін. Әрқашан тойларда жүрейік. Аумин, Аллаху акбар, ал қабыл болсын доға. Енді құрметті ханымдар мен мырзалар, иығына шапан бар ма? Тамаша. Мінекей, burada шапан. Аллахыңыздың атынан өзіңіздің иығыңызға шапан.